Осы менен тамамдайық бауырлар, осы екі сауал менен. Біріншісі мисуак зубной пастасы дедік, енді тіс пастасына келетін болсақ, ол мисуактың орнын баспайды. Жай ғана орын басар бола алады. Ұқсас нәрсе бола алады да, өзін баспайды. Дәл соның өзі болмайды. Мисуактың өзі болу керек. Пайғамбар өткені солай айтып көрсеткендік үшін. Бұл дін. Ал қалған қазіргі шыққан зубной щеткалар, пасталар, басқа нәрселер соның орнын ғана басушы нәрсе. Яғни мысал сіздің көз алдыңызға келтіріп көріңіз. Халық намазға сапқа тұрды да, қалталарынан зубной паста мен щеткіні шығарып алды да, сол жерде жуды да, жаңа деген ойлаңыз енді да. Мысалы. Сөйтіп соны айтып жатырмын мен. Басқа пасталардың үкімінде болады.